көпшілік тірі болсам қазаққа қызмет қылмай қоймаймын деген Әлихан Бөкейханов бастаған алыптардың қызметіне ғана қанық. Біз биыл туғандарына 125 жыл толып отырған алаштың есімдері елге толықтай таныс емес бірнеше қайраткері жайлы әңгіме қозғамақпыз. Сонымен олар кімдер? Олар ұлан-ғайыр даладағы қазақты оятудың жолын іздеген ұлт зиялылары еді. Қайреттен Болғанбай алаш қозғалысының белді мүшесі 1917-18 жылдары Мұстафа Шоқай Сұлтанбек Қожановтармен бірге Бірлік туы газетін шығарды. Редакторы болды. Ташкентте оқыған. Қазақ газетінің тұрақты авторы. Жер жалдау атты тамаша еңбек жазған. Сол кезеңде қазақтың көшін бастаған азаматтары оның миын ашытпай, басын айналдырмай дүзу жол тауып тура бастасын депті қайраткер қаламгер Қайреттен Болғанбай. Уақытша үкімет сол майданға кеткен қазақ жігіттерін басқа да бұратан халықтарын енді елге қайтару туралы қаулы қабылдаған кезде сол батыс майданға жаңа алаш қайраткері Әлиханның тапсырмасымен батыс майданға барып сол қазақ жігіттерін аман қалған қазақ жігіттерін бәрін түгел еліне алып келген бастан жетекші болып ол тағы да Қайреттен Болғанбайұлы болды. Екіншіден 17 жылы 90-да Орынборда жалпы қазақ қырғыз құрылтайында алаш автономиясы құрылған кезде оның алашорда үкіметі жасақталғаны кейін сол алаш қайраткерлерінің ішінде алашорда үкіметінің белсенді мүшелерінің қатарында осы тағы да Қайреттен Болғанбайұлы жүр. Біз енді алаш автономиясы дегенде оның маңызы неде? Маңызы сол бүгінгі Қазақстанның іргетасын қалап, бүгінгі шекарасын ойып жазып кеткен тарихи бір тарихымыздың, ұлттық тарихымыздың бірі ең жарқын беттерінің бірі. Ал сол тарихи бетте керемет тарихи іс атқарғандардың бірі Қайреттен Болғанбайұлы неге бүгін ескерусіз қалады? Ахмет Баржақсұлы 1926 жылы Мәскеу әдебиет институтын бітірген, қазақтың 1700-дей мақал мәтелін жинақтап, Күншығыс баспасынан шығарған. Кеңес үкіметі мен большевиктер партиясының ұлт мәселесінде әділетсіздігін ашық сынаған. Ахмет Баржақсұлы ең бірінші кезекте алаш қозғалысының айтулы тұлғасы, бірінші кезекте осы атбасар алаш уездік комитетінің басты тұлғасы, және де осы өлкеде алаш әскерін жасақтауға айрықша үлес қосқан. 28-ші жылдардағы дүрбелең саяси катаклизмдерде өзінің алаштық ұстанымына сай советтік саясатты және де осы бір қылмыстық жүйенің қитұрқылығын қолдаған жоқ. Сондықтан да осы Ақтөбе өңірінде партия қатарынан шығарылды. Одан кейін осы Батыс Сібірге 5 жылға еңбекпен түсу лагеріне жер аударылды. Одан елге оралғаннан кейін қайтадан тұтқындалып осы 35-ші жылы Омбы өңірінде атылды. Телжан Шонанұлы алашорданың оқу комиссиясының мүшесі, түркітанушы, латын әліпбиін қолдаушы. Орынбордағы қазақ мұғалімдер институтында оқыған, жер мәселесін жетік білген. Диаграммалар, графиктер қандай болады атты кітаптың жер туралы оқулықтың авторы. Телжан Шынанұлы ол өз заманында энциклопедист ғалым атанған алаш білімпаздарының бірі болып саналады. Оның ең бір мықты еңбегі деп айтуға болатын еңбек ол жер тағдыры ел тағдыры деп аталатын жағрафиялық оқулығы. Бұл жағрафиялық оқулықта ол қоныстандыру мәселесін, отырықшыландыру, жер бөлу мәселесі деген сияқты мәселелерді қозғаған. Енді осындай ашық шындықты жасаған осы бір шығарма кезінде қауіпті шығарма деген атақты алды. Өкінішке орай қазіргі таңда бұл азаматтың ақталғанына 27 жыл өтті да. Дегенмен де осы бір еңбек әлі күнге дейін толықтай дерлік көптеген тиражбен таратылған жоқ. Ол кезінде алашорда үкіметі жанынан құрылған оқу комиссиясының құрамында болған. Соған байланысты Ахмет Байтұрсынұлымен бірге оқу құралында жазып шығарған. Яғни осындай әдістемелік еңбектер жазып шығарған. Одан бөлек қазіргі таңда актуалды мәселе болып саналатын латын әліпбиіне байланысты. Яғни ол латын әліпбиін қолдаушылардың бірі болған. Асылбек Сейіт омбыда Батыс Сібір генерал-губернатор кеңсесі аудармашысының отбасында дүниеге келген. Орынборда өткен бірінші бүкіл қазақ съезіне делегат болып қатысқан. 1918 жылы омбыда жастардың бірлік ұйымына жетекші болды. 17 жасында Томск мемлекеттік университетінің медицина факультетіне түскен. Төңкеріске дейін жоғарғы оқу орнын бітірген қазақтың санаулы дәрігерлерінің бірі Асылбек Сейітұлы. 16 жылдан бастап ұлт-азаттық алаш қозғалысына белсене араласады. Ақмола облысы бойынша алаш комитеті құрылғанда соның құрылтайшыларының бірі болады. Айдархан Тұрлыбайұлының қасынан табылады. 17 жылғы бірінші жалпы қазақ қырғыз съезінде
Орынборда өткен шілде айындағы сол съездің хатшысы болды. Екінші жалпы қазақ-қырғыз съездіне қатысты. Жалпы көпшілік қауым Асылбектің есімін біле бермейді. Асылбек қайраткер болған, қазақ газетінде жаңа өзіңіз айтқанда мақалалар жазған, қазақ шәкірттеріне жәрдем көрсетейік, қазақ шәкірттеріне қор құрайық деп сол Томск қаласынан қазақ газетінде мақалалар жазған. Міне бұл тұлғалар халықпен қауышып жатыр. Енді ақталғаны сол 60 жылдар ақталса да еңбегі, есімі жалпы қауымға беймәлім. Биыл 125 жылдығы көп жерде атаусыз қалып жатыр. Олар 20-шы ғасырдың басындағы астан кестен кезеңді бастан кешті. Олар қазақ санасына сілкініс жасады. Өткен ғасыр басында қалыптасқан қазақтың саяси кәсіби элитасының өкілдері. Бір жылда туған төрт тұлғада 30-шы жылдардың ойранында оққа ұшып опат болды. Халқына қалтқысыз қызмет етті, мол мұра қалдырды. Ал оны дәріптеу есті ұрпақтың еншісінде. Әлімжан Сабыржанұлы, Еркінжан Керімжанұлы, Апта.